Бөрлі ауданында көктем республикалық командалық штабтығы жаттығы өткізілді. Жергілікті төтеншеліктер көктемгі тасқынға тосқын шараларына дайындығын пысықтады. Жаттығыда Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің төтенше жағдайлар комитетінен подполковник Бекболат Әбдіқадыров бақылады. Өңірде республикалық командалық штабтық оқу жаттығу екі күнге созылды. Төтенше жағдайлар комитетінің ресми өкілі Бекболат Абдықадыров Қазсалып тасқала бәйтерек теректі және Бөрлі ауданының су тасқынына әзірлігін бақылап өзен көлдердің су деңгейін көрді. Іссапар барысында Пугачев ауылы маңындағы арықты тексерді. Кейін Шыңғырлау өзенінде бұрғылау және арықтарды тазалау жұмыстарын қадағалады. Бекболат Абдықадыров аудан аумағында су тасқыны қаупі жоқ екенін мәлімдеді. Дегенмен де табиғаттың тосын мінезіне әрдайым дайын болуды тапсырды. Бас Қазақстан облысында су тасқыны болмайды деп ойлаймын. Не себеппен осы жақында осы 2-3 күн бұрын тасқалы, Байтерек, Қазталовский райондарға, аудандарға барып қайттық. Сояқта көрдік гидротехнический сооружениялар көбінесе су жоқ. Сол себеппен су тасқыны болмайды деп ойлаймыз.